Жаман келін жақсы енені жер қылады, жақсы келін жаман енені ел қылады. Төркіні тентек келіннің тілі ұзын, төркіні момын келіннің жібі ұзын. Келіннің сөзі кетпендей, баланың сөзі батпандай. Келінің жаман болса ұлыңнан көр, күйеуің жаман болса қызыңнан көр. Жақсы келін қызыңдай, жақсы күйеу ұлыңдай. Қатынның шайпау болғаны болмағаны, келіннің шайпау болғаны оңбағаны. Енесі жақсы келіннің өзі де жақсы. Қызым саған айтам, келінім сен тыңда. Келелі сөзді келін де айтады. Балаң жаман болса да келінің жақсы болсын. Келінге өкпе тисе, төбесі көкке тиеді. Келінді келін демесең, жақсы болса өз қызың. Күйеуді күйеу демесең, жақсы болса өз ұлың. Кетеген болса түйең жау, тебеген болса биең жау. Ұрысқақ болса ұлың жау, керскек болса келін жау. Баланы жастан, қатынды бастан. Келінің жақсы болса, үйіңе көп кісі келеді. Келінің жаман болса, келген адам кеткісі келеді. Ас құй десең төккісі келеді, төкпей құй десең сөккісі келеді. Күйеуіне өкпелеген келін қайнағасына сәлем бермейді. Көріп алған көріктіден, көрмей алған текті артық. Қартайғанда қатын жақын болады, күшің басым болса, жатың жақын болады. Бір келін алдым, отырдым, екі келін алдым, тік тұрдым, үш келін алдым, жүгірдім. Келін болу мүлдем басқа күйге ену, танымайтын жаңа ортаға үйрену. Еркелікті, тік мінезді сындырып, үлкендерге қызмет ету, имену. Келін болу даусыңды бәсейту, өз-өзіңді қамшылаумен есейту. Анашыма сөз келмесе екен деп, білгеніңді көркемдікпен паш ету. Жақсы келін қор болмас. Қызы жақсына қыдыр қориды, қызы жаманды сайтан ториды. Қыз қылығымен, ұл ожданымен. Қой өрген бел береке, қыз жүрген жер мереке. Қызбен алыспа, қысырақпен жарыспа. Қыздың аңқауынан сақта, ұлдың жалқауынан сақта. Қыздың малы, қардың суы. Қызың жақсы болса, өрісің кеңейеді. Ұлың жақсы болса, қонысың кеңейеді. Қойшының қызы қой келгенде таранады. Малды тісіне қарап таңда, қызды ісіне қарап таңда. Ұлың өссе қанат болар, қызың өссе жанат болар. Шыққан қыз шиеден ары, жаман қыз қаймақшыл, жаман ұл аймақшыл. Көсеуін көріп қызын біл, шешесін көріп қызын ал. Қызың жақсы болса үйіңе өріс кірер, жаман болса ұрыс кірер. Қайтып келген қыз жаман, қайта шапқан жау жаман. Түйе тұзға, жігіт қызға келеді. Қызың көңілшек болса, басының соры. Ұлың көңілшек болса, атының соры. Құрметті тыңдарман, ата-бабаларымыздан қалған нақыл сөздеріміз бүгінге осымен тамам. Қазақша контентті қолдап арнамызға тіркеліп кетіңіздер.